Ал Көкшетауда адам бойынан 10 келі ісік алынды. Әу баста тым үлкен ісікті жоюға халаттылар бас тартқан, алайда уақыт өте келе тәуекелге барған дәрігерлер науқасқа бүгін ота жасады. Жан басында пайда болған осы кеселмен Любовь Бобрикова 5 жыл бойы жүрген денсаулық сақтау басқармасының дұрысын ұстау бермегенінен көп уақыт жоғалтын дейді науқас. Тым үлкен ісікті жойдан тіпті білікті тәжірибелі деген дәрігерлердің өзі бас тартқан. Өйткені көп қан жоғалту қатерінен қорыққан. Алайда онколог тәуекелге барып науқастың аяғынан 10 келі ісікті сәтті ажырата білді. Мұндай ірі көлемдегі ісікке ота жасау облыста бірінші рет болып отыр. Аудандық облыстық ауруханаларға бардық, бірақ олар ем көрсетуден бас тартты. Сөйтіп жүргенде ісігім ұлғайып жүруім мүлде қиындап кетті. Ақыры білікті мамандар кездесіп ем көрсетті. Осылайша бірнеше сағатқа созылған ота сәтті аяқталған. Науқастың ауруы жазылып келеді. Дәрігерлер енді бір аптадан соң үйге жібереміз деп отыр. Других шансов на выздоровление пациента. Мұндай шешім қабылдау бізге оңай соқпады. Дәрігерлер бас қосып, ісікті алудан басқа жол жоқ екенін түсіндік. Сөйтіп хирургиялық ота жасадық. Шамамен 4 сағатқа созылды. 4 білікті дәрігер қатысты. Соңғы 2 айда бұл сәтті аяқталған екінші күрделі ота дейді дәрігерлер. Біріншісінде ер адамның ісік шалған бір жақ өкпесі мен жүрегінің бір бөлігін алуға тура келген. Ерулат Асылбек, Виктор Поляна, Информбюро, Ақмола облысы.